Мұқағали айтады, ал енді мен ақыл айтам, таңданба, қорлық үшін келген жоқсың. Мына өмірге, жалғанға, мына өмірде жүрегіңде бойыңды қан бар да, болмысты да, болмасты да болады деп арманда. Болмайтын нәрсе жоқ. Кез келген нәрсе болады. Адам шешпейтін түйін жоқ. Бәрі болады. Адам қазір Марсқа ұшайын деп жатыр. Біреудің жүрегін алып, біреуге салып жатыр. Миың қандай сәтсіздік кездеседі, мынаны ұмытып кетесің. Бірден депрессияға түсесің. Кез келген адам мәшинесін соғып ала ма, банкрот бола ма, бір жерден кешігіп қала ма, өкінбейтін адам болуы мүмкін емес. Сен ет пен сүйектен миың бар адамсың, өкінесің, қайғырасың. Содан кейін қайғырғаннан кейін міндетті түрде сен бұлан ішіне өнбейді деген байламды сен жасамайсың. Сенің подсознаниең, сенің мына түпкі санаң жасайды. Неге деген кезде ол сенің өміріңді сақтап қалғысы келеді. Бұдан ештеңе шықпайды, тырмыспа, күшенбе, жата тұр. Бұнсыз да күн көргесің. Өйткені сен өліп кетуің мүмкін. Миың сені сөйтіп сақтандыра бастайды. Тамақ же, кино көр. Көптеген адамдар маған, Ахметбек аға, қазақты ойласаңыз, неге сабақтарыңызды тегін бермейсіз? Курсқа қатынасуға ақшам жоқ деп жатады. Осы секілді мыңдаған пікірлерден кейін 12 күндік психологиялық өзгергім келеді атты тегін челлендж бастадық. Қатынасу үшін төмендегі сілтемені басыңыз. Жата тұр, үйт бүйт деген нәрсені айта бастайды да, содан кейін сенің еңсең түсе бастайды. Бейсана деген не? Бізді басқаратын бейсана. Түпкі сана деп айтады, бейсана деп айтады, подсознание деп айтады. Мынау санасы, мынау бейсанасы. Бейсана күшті. Негізгі ғалымдар айтады, миллион есе күшті дейді. Миллион есе. Осы бейсана бізді құтқарып келді, ол бүкіл хайуанда бар. Адамда шақ функция бар кез келген жан иесінде. Біріншісі, басыңды аман сақтап қалу. Көшедегі жан-жануарға қарасаңдар, сауысқан, торғай, қой қарасаңдар үнемі өстіп тұрады. Қай жақтан қауіп бар екен деп. Далада жүрген аңдардың бәрі. Сондықтан не қашып құтылу керексің? Қауіп төнгенсе, шамаң жетсе, бас салып, ананы жеу керексің. Бірінші функция. Екінші функция тамақ табу жеу. Үнемі тамақ табу жеу. Тірі адамның нәрсенің функциясы сол. Қашан ол тамақ табу жемейді, сол күні өледі. Үшінші ұрпақ жалғастыру. Секс. Осы шақ функция адамды, біз хайуани, мына түпкі санада осы шақ нәрсе. Тамақты аман қалу, тамақ табу жеу, ұрпақ жалғастыру. Осы шақ нәрсе. Бұл біздің миымызға әбден вшита. Бәленбай миллион жыл бойы. Енді біздің мына жерде санамыз бар. Бірақ мынау күшті ме, мынау күшті ме? Әрине мынау күшті. Қараңдар, біз бейсананы әмірімізге жүргізе алмаймыз. Мынау миллион есе күшті. Сенің әміріңе көнбейді. Тәтті жемейін десең, же дейді, темек тартпайын десең, тарт дейді, ашуланбайын десең, ашулан дейді, қызғанбасаң қызған. Мына да жатыр. Мынау жан сақтау функциясы. Мынау адамге сана деген адамда ғана бар. Мынау жан сақтау. Біздің жалқаулануымыз, қызғануымыз, ашулануымыз, ренжуіміз, өкпелеуіміздің бәрі мына жерде жатыр. Мына кішкентай алдындағы кішкентай бала сенің санаң. Қазір біздің санамыз ашық тұр да. Ана піл сенің бейсанаң. Сол пілді сенің айтқаныңа көндіріп, күшпен жүргізе алмайсың оны. Пілге таяқ просто алып кеп шыбықпен ұрып көр. Бірақ таптай ғой. Сен маса сияқты баса салады, солай ма? Сондықтан миымызға біз күшпен әмір жүрмейді. Оны үгіттеуде, оны алдау керек, оны программалау керек. Бейсана нені әдетке айналдырады, соны істейді. Таңертең ұйқыдан тұрған кезде мынаумен саудаласпау керек. Әбден программалап тастау керек. Қоңырау шыр еткен кезде сен тұрып кететіндей. Қоңырау шыр еткенде тұрып кететіндей. Сондықтан қиындық кездескен кезде жата қалатындай емес, қиындық кездессе бұл ерунда, бұл уақытша нәрсе. Бұған мен кінәлі емеспін деп миың солай болатынша болу үшін оны 1 сағат, 10 рет, 100 рет, 1000 рет, 10.000 рет жасаған кезде сен уже оптимист адам боласың. Көптеген адамдар маған, Ахметбек аға, қазақты ойласаңыз, неге сабақтарыңызды тегін бермейсіз? Курсқа қатынасуға ақшам жоқ деп жатады. Осы секілді мыңдаған пікірлерден кейін 12 күндік психологиялық өзгергім келеді атты тегін челлендж бастадық. Қатынасу үшін төмендегі сілтемені басыңыз.